60 жастағы ер адам медициналық мекемеде өрт құрбаны болды. Оқиға 3-ші қараша күні күндіз Жезқазған қаласындағы көпсалалы ауруханада орын алған. Өрттің себебі мен адам өліміне жеткізу жағдайы анықталуды. Қылмыстық іс қозғалды. 24 өрт сөндіруші 7 арнайы техниканың көмегімен ғимараттың 4-ші қабатында палатадағы өртті сөндіргеннен кейін оқиға орнында 1961 жылы туған ер адамның денесі табылды. Ол аурухананың емделушісі болды. Марқұмның қызының айтуынша, палатада температура режимі сақталмай, терезелерден суық жел соғып тұрған. Жылытқыштан басқа палатада ультрадыбыстық зерттеу аппараты, тоңазытқыш орнатылған. Қандай құрылғының ақауы өртке әкелгеніне байланысты қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда аурухана штаттық режимде жұмыс істеп жатыр деп хабарлады Қарағанды облысы денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі.